Atova Show. Atova, Atova Show. Hey, aynen aynen ağabey. Benim nakiyevime bir tanışlandıratım validoma balakar diyen bir beş aynen aynen. Kanday diagnoz koydu? Ana, ne o? Ağdınkı vampir o. Vampir? Parmenin kuzu mu aman bayna ne? Aman aman. Onda sizge... Ma, ma, dağını verin, validol. Ne başka, tek dur. Şamırat Show. Жүдә бер қуанышлымын, мінекей ұстазымыз Шамырат аға, Өтімбірат атам, мінекей Шамырат Show көлік театрының ашылғанына. Мен сол бір күні бір еш ойда жоқ телевизор көріп отырғанда, үште менің звоны кетті. Қуаншаға қалайсыз, үйдесіз бе, сауықтарыңыз жақсы ма, ахуал сұрасып, Қуаншаға бір жаңалық бар сізге деп. Не жаңалық айта бер інім деп не қылсам, сондай Шамырат аға, Өтімбіраттың атына сондай Шамырат Show көлік театрын ашып жатырмыз деп жүдә һәм қуандым. Бір себебі қуанғаным бұрыннан бір балаларымыз ұшы Шамырат Show көлік театрын ашамыз деп бір көп хәлек болып бір жерлерде таярланып бұл солайынша қалып қойып еді. Сөйт бұл кімге үрістім інімізге жүдә һәм міндеттарышылығын білдіріп бұны менім қолдап қуатлаймын деген несімен ертесінде сол бірге ұшырасып соған концерт ұйымдастыруды концерт істеп мінекей халқымыз Шамырат Өтемұратты сағынды бір Шамыраттың өзін көргендей болсын деген бір дәрежеге жеткірейік деген бір ойластарымен мінекей Сағынбай ініміз бәріміз бірге ойласып бір концерт істеп халқымыз Шамыратты көргендей болсын деген бір дәрежеге жеткізейік деген жақсы ниетлермен мінекей таярлықлар істеп жатырмыз мінекей таланттылы балаларымызды алып жатырмыз әзірше соған мінекей таярлыққа жүдә концертке жүдә таярлықлар кетіп жатыпты. Құда қалесе енді бақаны халқымыз береді. Сол халқымыз жақсы баға берсін деген бір жақсы ниетлермен істеп жатырмыз. Құдайым бізді һәм Құдай тіламыз қолдап-қуатлап сол дәрежеге жеткеніміз деген тілектеміз. Әмин, әмин, рахмет. Ал енді ұрсымаға өзі сахнаның артында көрінбейтін потенциалдар бар. Актерлардың барлығы көзге көрінеді, дерлі режиссерді сол жерде таныстырады. Ал бірақ ұлыма аты шықпай, бірақ үлкен мені түсінетін инсалар бар. Солардың бір кіріп келді. Құдырат ағамыз туралы. Құдырат аға, келін. Бір екі ауыз пікірлер бар ма? Шаршатшы берді, ойбу дейтін затлар. Қазірше Құдайға шүкір, балаларымыз бәрі шаққан. Көлігіде бұл театр. Жақсы ма бәрі? Ауа. Енді халқымыздың көлінден шықсақ болғаны. Жақ, кино түсіргендей не болатқан жоқ, қайтып концертке жоламайман дейтіндей. Қазірше ондай кеп болмады, бірақ бәрі қиыншылықларымыз бар. Бірақ команда, Құдайға шүкір, жақсы команда түзілді деп ойлаймын. Аузы біршілікті, қиыншылықтарымыз біргелікті жеңіп келатырмыз. Содан кейін ондай бір сезіліп жатқан жоқ. Енді шо ең асаси қорқып тұрған затымыз халықтың беретін бағасы. Сіздер жақсылап даярлансаңыз, Құдай қаласа, мен арасын айтсам, менің өзімде жақсы баға бар, қиттай даярлық. Енді мен даярланған білен бәрібір қорқу болады да. Халық не дейді екен, ұнай ма екен, күле ма екен, күлмей ме екен. Әмім ол миды өтіп тұратын зат ол. Сол үшін болғаны содан қорқып тұрмыз. Енді халқымызды күтіп қаламыз, комментарияларына, бағаларына келіп үміт қыламыз, Құдай қаласа халқымыздың көңілінен шығамыз. Меніңше, енді менің өзімде бір халықтың бір ағзасы болып пікір білдіре аламын. Себебі таярлық барысын көрдік. Сағынбай ағамыздың әр жылы екі мәрте, үш мәртелеп комедияларын көріп жүрсек те, ықыласпен дейміз, бір сахнада ойнадық бұл инсанмен. Қазір аз-маз таярлықты көріп, жеке менің өзім жоғары баға беріп жатырмын. Әзет көлетінде концерт болады, бұйырса, құрметті тамаша көрерлер. Билет бағасы қанша екенін білмеймін, бірақ алып көрсеңіз қанша сом болса да меніңше арзиды. Қазір рекламаны көріп сұрап жатқандарым бар, шаңырағымыз білен барсақ бола ма, ұялып қалмаймыз ма дегендей сауалдар болып жатыр. Себебі айрым көп қызықшылар нелер пошлыйды ғой. Сондай темаларын көп алып шығатын болғаннан кейін яқ біздер ондай тема еш жақынламадық. Шаңырағыңыз білен беймалал келіп отырып уақытыңызды бір сәл өткізуіңізге болады. Ата аналарыңыз білен өмірлік жолдастарыңыз білен беймалал келе берін, Құдай қаласа жақсы кейіпиетті нәм етеміз. Меніңше сценарийлер көбінесе сол үрп әдетлерге арналған екен.
енді көбін емес, кішкентай бөлігін көрдік қой, үрп әдетлерге. Ал сіздердің таярлығыңызды іркпейік деген менен де біраз іркіп қойдық енді, бірақ енді бөлік-бөлік ағзалар менен сәбет алсақ, сағымайға мүмкін қой. Егер балам, сен соғызға үйленемін десең, сен соғызды таба алып қайтайық деп, һәм маған жәрдемдес деп, сен магазинге апар. Аға, мен таба не қама? Таба не қыласам? Міне, мұна таба. Егер жаңа қыз былай көрсе, былай көрсе, деп істесе, онда оқысқа үйленуге болады. Егер былай көрсе, былай көрсе, былай көрсе, сен оған жақынлама. Қаш бұдан. Енді түсіндім. Расын айтсам, Сағымбайға менен сөйлесуім үлкен бір интервьюдай қып көз алдыма келтіре алмайтын, себебі біз бір жұмысты істейміз, бір жерден кіріп шығамыз. Ең қызық жері біз киім алмастыратын бөлмемізде бір. Сағымбайға менен дерлі бір үйде жасайтын адамды көріп қалдық. Сағымбайға, сізді басқа жақтан келіп көріп отырмыз бүгін. Айта бер. Қош көрдік. Рахмет. Баяғыда сіз интервьюдан қаштыңыз, мен шақырмай ақ қойдым. Азғантай наз етіп жүремін. Анандай звездный болезнім тұтып қалды да. Интервью, енді интервьюға қашпаймыз, енді интервью беру керек қой. Телевидениеге шығу керек, рекламалар істеу керек. Халыққа танылу керек, керек зат, мощный, жүдей зор. Қадар передачаларың зор. Күннен күнге әжейіп болып барып жатыр. Бұл жерде диплом бар режиссерсіз сіз иә? Ао. Оқыған. Һәм бұл жердегі толық қойылымның басында өзіңіз тұрсыз. Ао. Қиналып отқан жоқсыз ба? Иә, қиналмайсаң, бұлар диплом болмаған мен талантлы балалар ғой. Бірақ азғантай актерский әрнесіне барлығы жақсы, бұрын енді шаба-жап табыла біле саналған жігіттер. Рүстем өзіміздің бұрыннан тақтуға бір қызықшылар деп өм жүрдік бір уақытларында. Сонда шоу программалар ауылларда, сол мәдениет сарайларда бірге ойнағаннан кейін. Кейін мынау шаба-шап театр студиясын білесің, көп жігіттер, зейнат бар, не бар. Енді сол жастарым арасында болса бір басқашалау болады деген бір ойменен сол театр студиясын бүгін көріп отырмыз. Енді профессионал, енді ол Шамрат шоу театры, құдай қаласа үлкен-үлкен театр болады. Оған енді алып баруға әрекет етемін. Етеміз ам, құдай қаласа. Театральный институт керіп отқан жастарымыз бар. Оларға да азғантай осылардың ішінен аламыз деп. Бір енді бұл басламасы қыдыр не, құдай қаласа. Бұл азғантай көрек деп отырмыз. Халықты бір күлдіріп, жай жағдайлар не қылып ертең ар жағына, құдай қаласа, жасыл үкеніміз ам қолдап-қолдап отыр ғой бақыт. Аманбай Орынбаев, рахметімізді айтамыз. Сондай Сағымбай не істеу керек, не қылу керек, театр тазадан тұр, театр ашамыз дедім. Ондай кино мәселесінен Қарақалпақта кинолар рауаждану керек деп. Сол үшін кино мәселесінен құдай қаласа жол қойбадым. Құдырат медиа студиясымен құдай қаласа осы Шамрат шоу концертін қойып болғаннан кейін біз киноға отырамыз. Енді бір сүймегенге сүйкенбе пьесасын бір пародия істеп, бірақ сол заманның несін көрсетеміз, бірақ бір басқашалау эффектілермен шығамыз құдай қаласа. Киноны мәселе айтып отырмыз. Құдай қаласа мына бірінші бөлімі одан кейін Шамрат жақсы шықса, ертең халық шешеді енді оны. Алдымен енді мақтанып айта алмаймын одан несі. Мына актерлермен көріп отырсыз, біреуінің таланты кезде біреуін алып тастап отырмыз, біреуін не қылып отырмыз. Мынаған түсетін бар, түспейтін бар. Сол да. Қазір ол жүдә бір күшлі не қылып отырмыз, алға қатырамыз деген бір үлкен бір уәделер беремін. Тәуекел Алла. Күш қуатты енді біздің актерлерге берсін. Қолдап қолдасам. Халық енді бұл репетиция мына ешкім жоқ жерде сыналмайды, бір зрительмен сыналатын зат қой өзің. Сауғада ойнап жүрмісің ғой, көріп отырсың ғой. Сауғада да сол. Ол деп һәмме тамтырыс деп қарап не қыла алмайсың да бұны. Бақалау қиын. Бұл халық шешеді да. Дұрыс. Мысалы мына атрибутқа халық күлсе, күлмей қалмай бір екі жіберіп көріңіз, алып тастай бересің. Көріп отырсың ғой. Егер зор тартып кетсе, құдай қаласа ары қарай кете береді. Сағымбай аға, өзіңізбен бірге сілесіп жүргеннен кейін білеміз, өзіңіздің де әзіліңіз бар. Менің себебімнен бір режиссер өліп кетеді деген. Алдыңызға келіп жатқан жоқ па, театрда біраз режиссерді күйдірдіңіз.
bir vaqtlari. Endi u bo'ladigan proses qo. Biroq endi hozir o'zingiz rejissyor bo'lsiz, sizni de kuydirib o'tirmi? Endi kuyishik kerak. Kuyi degan sen qaras. Ha, kuydiratim mana keshib kelib, jana kemiga qaldi, ha? Men sevin kemiga qaldi, kecha tap oldim ma keldi. Aba jalazaqlar kuyibse beradi, no? Ha. Yo'q, bu kerak dedim. Uluma keldi. Kemiga qaldi al, uluma. Programmalar tayin. Yo'q. Konkretni aldıma geldi mana. Endi nam bo, endi buni reklama ketibdi. Nam bo badirmiz al. Mendegi bul kulki tabii, sebebi teatrda özü Sağınbay ağaning özü keşigip qalıp, ar hayin saat 10-da jumısqa 10-dan 20 minut ötkende kelip, süyüp jüredi qon et. Köp uzamay aldına kelgen eken. Keldi ağalarım keşirin meni. Rasi. Sağınbay ağa rahmet. Sizge sat Құдағалесе. Табыстылаймыз, Құдағалесе, Шамұрат шоу концертін асығыстылық пайдан күтеміз. Сол Құдағалесе қыдырнез бір жақсыла бір өткізсек, амажылық болса концертті, одан кері мұш ентіп интервью береміз. Өзіне, өзім сол тамашадың қарайық, тамашөгеден келіп шыққаннан кейін бір жақсы бір сөйлесеміз. Әзір, демек, әзір сәл қорқыныш пенен интервью болып отырды, кейін бір үлкен сенім, үлкен мешіп болып бұйырса. Енді сынамайсылар Құдағалесе. Я Алла дейміз болған. Ал енді біз Алтын апай өтейік. Болды. Сізбен Құдағалесе кейін жеке арқан сөйлесеміз. Кейін сөйлесеміз ау, иә. Аттығы шоу, аттығы, аттығы шоу. Ал бүгінгі көрсетуіміздегі нәубеттегі мейман осы Шамұрат шоу күлкі театрының ағзасы және де театр актрисасы Алтынай Бердібаева. Қош көрдік, қош келдік деп, қош келдіңіз деп айтайын десек біз сізге келіп тұрмыз. Ассаламу алейкум. Қыдырбай, бүгін көп уақыттан бері сенен қашып жүрмін, бүгін және тұтылдым. Мен бір-екі рет фамилиясын ал жасып едім ғой, Бердібекова деп. Содан кейін бүгін менің атымды айтып, Қыдырбай деп айтып отырды. Қыдырнияз ғой атын. Қыдырнияз. Қыдырбай деп. Менен өшін алып отырды. Өзіміздің сол еркелеп арқайын сөйлесе алатын апаларымыздың бірі, жүдә бір талантлы актриса, көрген болсаңыз керек. Алдын хақиқатлар айтылу керек қой, айтып өтіп кетейік. Алдын біз Рүстемаға және Алтынай апамен біргелікті интервью қылып едік, бірақ дауыс мәселесінде азымыз машқала болып, оны сіздерге ұсына алмадық. Техникалық себептер бойынша. Ауа, содан кейін Алтынай апам бізге өкпелеп, түсейік десем түспей, түсейік десем түспей, бүгін ізінен қуып жүріп зорға ұстадық. Ал да енді бұл жерде театрдағы талаптар қойылмайтын шығар, бірақ дегенменен де әрбір актрисаның, әрбір актердің өзінің жауапкершілігі болады. Бұл жерде қалай болып отырды? Ояқпенен бұяқты ефлеу қиын болып отырған жоқ па? Әлбетте, енді ол театрда өзіміздің хақиқи жұмыс болғаннан кейін театрға да барып үлгереміз. Қазір опера, Едіге операсы қойылып отырды. Режиссер Мархабай Үсенов, композитор Құрбан Байзариденовтың басшылығында мінекей үлкен опера шығып жатыр театрда. Әлбетте ол театрдан біз уаз кеше алмаймыз, театрда істеп жатырмыз. Халықтың алдында біздердің уазифамыз ол. Сахнада біз әрдайым әрекетте болуымыз керек. Енді бұл жерде де Шамұрат атамыздың құрметі, сол атамыздың рухлары яр болсын деймін. Құдағалесе осы жердегі жастарға қала берді осы театр студияға басшылық етіп отырған жоғары кеңестегі аталарымызға, ағаларымызға, сол ел азаматтарына рахмет айтамын бірінші. Сол Шамұрат атамыздың рухлары яр болғай, Құдағалесе сол халқымыздың нәзерінен шетте қалдырмағай деймін. Сол жастарымыз, Құдағалесе көрінбей отырған жастарымыз бар неше уақыттан бері. Сол жастардан алып шығу қосықшыларымыз бар жас. Хәммесін Құдағалесе алып шығу ниетіміз бар. Демек сіздер арқалы Құдағалесе біраз жас талант иелері танылып қалады. Ал енді маған бірінші есіткенімді, бірінші көргенімді қатты қызық болған. Ай, егер сіздер рұқсат берсеңіз, қызыңыз осы жерде жүр, көрсетейік Алтынай апа. Иә, көрмей ақ қойсыншы. Неге? Таза лице ол. Ата Раушан, сіздің қызыңыз ба деп, бойы жетіп қапты ғой деп қарасақ, бұл екіншісі дейді. Ұлыңыз да бар ба? Ол қайда? Үйде.
Ол үйде. Ол жұмыста, үлкені жұмыста, кішкентайы үйде. Бұл ол ұлыңыз араласпай ма бұндай өнерге? Енді оларда да бар талант, бәрібір. Қазір басқа жұмыстар менен бәтті. Яқ, ұлыма негізі бағдарланған қанегелік басқа жақта ма негізі олардікі? Бағдарлы, ал басқа қанегелік олар. Басқа қанегелік те. Тек қызыңыз сіздер бітке кетер. Қызымыз со бизлер үзімсіз қуып атыпты. Балалардың хәмесінде бар негізінде. Талант бар, бірақ дегенменен. Қызымыз осы азырына институтта, өзіміздің көркем өнер мәдениет институтында 4-ші курста оқып атыпты. Сол талант бәрібір әкешесінен өтеді ғой. Талант деген тас шарар, тас шармаса бас шарар деген. Дұрыс. Сізге көпшіліктің әуесі келетіні, өзіңіз өмірлік жолдасыңызбен бір сахнадасыз, және өмірлік жолдасыңыз сізді, сіз өмірлік жолдасыңызды түсінесіз. Сахнада, яғни өмірлік жолдасыңызбен, шаңырағыңызбен бірге жүрген сәл басқаша шығар енді. Әлбетте, оның зауқы өзгеше, себебі өзіңнің өмірлік жолдасыңмен сахнада бірге ойнау ол үлкен бақыт деп ойлаймын. Бір сұрау берейін. Сіздің сөзіңізді бөлгенім үшін кешірім сұраймын, себебі уақытты көп созбау мақсатында. Сөмкі болады, сөмкіге сіз барасыз. Болмаса, үлкен бір концерттен және бір заттың таярлығы болып қалады. Сол уақытлар түнде бірде, екіде барады, оның уақытлар болып қалады. Сондай уақытта ұрысты маған не қылдейді? Айтып кетемен. Әрдайым айтып кетемен. Ямаса, қоңырау етіп, мен ұзақлау жерге кетсемде, қоңырау етіп айтамын. Ямаса, алдыңнан бір күн алдын сөйлесіледі ол. Әзіз тамаша көйлер, біз ұсы жерді көрсетуімізді жұмақлайық. Меніңше бізге белгіленген уақытта өз шегіне жетіп келді. Күні менінге қызық таярлық барысыларын өздеріңіз көрдіңіз. Актер-актрисалар өзлеріне бек профессионал актер-актрисалар, оны да көріп өттіңіз, таярлық барысында көріп өттіңіз. Менің болжауменен бұйырса концерт жүді жоғары дәрежеде өтеді. Бәршеңізді 5 декабрден 10 декабр аралығындағы концертке мәрат етеміз. Ал ұсыныңменен біз көрсетуімізді жұмақлаймыз. Алдағы уақытларда жаңа меймандарменен біргелікте Атығы телеканалында көрсеткенше, хош, сау, саламат бол. Атығы телеканалында.